Маңғыстаулық кәсіби футбол клубы балалар мерекесінде ашық есік күнін өткізді. Дәстүрге айналған шараға облыстық отбасылық үлгідегі балалар ауылынан 20-ға жуық жасөспірім қатысты. Кәсіби футболшылар балаларға ойынның қыр-сырын үйретіп жаттығуды жасады. Осылайша спортқа жанығыштар жандардың аяқ допқа деген қызығушылығы одан сайын артты. Ашық есік күні барысында мерекелік сыйлықтар да таратылды. Балаларымыз өте қуанышты. Бүгін таңертеңнен бастап осы мерекеге байланысты біздерде көп деген шаралар өтті. Біздің отбасылық үлгідегі балалар ауылында балалар спортты өте жақсы көреді. Біз осы Каспи спорт футбол клубымен негізі көптен бері жақсы байланыстамыз, тығыз байланыстамыз. Балалардың бүгінгі мерекелік көңіл күйі өте жақсы. Жақсы, барлығы қуанышты. Жақсы өтіп жатыр деп ойлаймын. Жыл сайын өткізіп тұрады. Қазір жас балалар футболға барлығы қызығады деп ойлаймын. Барлығы футболист болғысы келеді деп ойлаймын. Бұйырса, соған көмектесеміз.